палестиналық джихад мен израиль бітімге келді жексенбіден дүйсенбіге қараған түннен бастап тараптар оқ атпауға уағдаласты дей тұрса да ислам джихады израильдің кез келген шабуылына қарымта жауап қайтаратынын мәлімдеді бұған дейін египеттің барлаушылары атысты сағат 23:30-да тоқтатуға үндеген еді бітімгерлік келісім күшіне енбей жатып газ аумағында зымырандардың ұшырылғаны мәлім болды еске сала кетейік тамыздың бесінде израиль мен палестинадағы ислам джихады қоз осы бір-біріне оға табастаған. Соңғы мәлімет бойынша 44 палестиналық көз жұмған, оның ішінде 15 бала. Тағы 360 адам жараланды.